Tada kooperatifte mene os aldan osu aul men şarbaşılığında. Sol jerde köleme 2000 kvadrat metreden turatın ülken koyma alındı. Hazır günde. Hazır biz sol jerge biogumuslarda, yeritin standartlarda jene granula jasaytın standartlarda jene janağı upakovış linya deyil o. Jene upakovışı jasaytın linyalar koyu üstündemiz. Қазір Қытайдан жартысы келуде, жартысы оны қолдан жасалу мәселелер жүріп жатыр. Соны толыққанды дайындаймыз. Осы айдың ақырына дейін біз қабылдауды бастап қоямыз ба деген үміттеміз. Қазір соған жұмыстар жүргізілуде. Одан кейін келіп, төрттік сеткімен еленген биогумустарымызды толыққанды қабылдап отырамыз сол жерде. Жерде енді жаңағы жер мәселесі биогумусты ұлғайтамын есім үйір келіп одан да мен көптеу жасаймын дейтін болсаңыз аудан әкімдігіне ұсыныс беріңіздер. Аудан әкімдігі егер де сіздер ұсыныстарыңыз қарамайтын болса енді ол аудан аймағында мынау конкурспен жер мәселесін шешу бойынша қарауымыз керекпіз. Ал егер де ол жоқ болса басқа да көршілес аудандардың қарап енді жұмысын жасаймын кәсібін жасаймын деген шаруаларға біз көмегімізді жасауымыз керекпіз. Бұл біздің міндетіміз. Сол үшін қатпен шығыңыздар. Мына ауылдандық әкімдік бар, болмаса ауыл шаруашылық басқармасы бар. Келіңіздер, көп 1,5 гектардан жасаймын. Мен осыны жасауға мен үйіргелік жасадым 5-10 гектар, 10 сотық. Мен одан да айтып жасауым керекпін. Маған мемлекет тарапынан қолдау көрсетіңіздер, сізге жер беру мәселесі мен жеңілдетілген несие беру мәселесін ол біздің сіздерге көмегіміз болды. Оны біз жасаймыз біз тарап. Ол барлық шаруаға қолайлы осындай жағдай жасап жүрміз. Қазір енді осы Бақытжан ағамыздың барып мынау базасын енді бұл кісі әлі толыққанды дайын емес. Сонда да қазір көріп қызығушылық танытсаңыздар осы жерде 5-10 минуттық жол екен барып көрсек деп соны жоспарлап отырмыз. Баратын болсаңыздар жүріңіз. Үйгінің іргесіндегі жерді істесеңіз, қазір кооператив сол үшін ашылып жатыр. Сіз кооперативке өзіңіздің өндірген өніміңізді ешқандай бас қатырусыз сол жерге әкеліп өткізесіз. Кооперативке өткізесіз, сізді кооператив қабылдап алады. Соны кейін тиісті жерлерге үлкен ЗБК каналдарын қазір ашу үстіндеміз. Біз КДС-те жаңағы комитет по делам строительства деген бар. Сондай сол кісілер сол ұйыммен де министрліктер, экология министрлігімен де МИРмен де селқоз министрлікпен де қазір келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Жақында субсидия мәселесінде органикалық тыңайтқыштарға субсидия ажырату мәселесінде де пилоттық бағдарлама жүзеге асайын деп тұр. Егер сол пилоттық бағдарлама сәтті өтетін болса ендігі жылдан бастап, яғни 24-23 емес 24 жылдан бастап органикалық нәтижелігі субсидия мәселесі де қарастырылды. Дәл қазір сол нәрсемен жұмыс істелініп жатыр. Селқоз министрлік бізге хатқа арнайы жауап келді. Пилоттық бағдарламаны оларды қолдау үстінде. Енді біз сол пилоттық бағдарламамен барлық егін шаруашылығына қатысты барша елдеріне, салаларымен жұмыс істеп, оларға эксперимент ретінде биогумус ұсынып отырмыз. Қазіргі біздің Қазақстан бойынша өндірілген 10 мың куб биогумус болатын болса, сол 10 мың куб биогумус осы пилоттық жобаға жұмсалады деп ойлап тұрмыз қазір. Сол үшін ешқандай уайымдамастан өз үй іргесіне жасайсыз ба, кең көлемде гектар жерлерге жасайсыз ба, биогумусыңызды кооператив толыққанды алып оны өткізіп отырады. Мысалға сіз биогумусқа егісіңіз биыл ектен егісіңіз екі есе болды. Бір шелек ту орны сіз үш шелек алдыңыз. Бұның егісіңіз өзінде мысалы жас келіп аласыз. Оның өзі дәмсіз бір десеңіз ісіңізге жаңағы қатты тиеді. Ал мынау пайдасы сол. Бір шелек егіп
kilo alır. Bu faydası olur. Ağalar özleri oylar bildirip otur. Mine bu yerde bu iki ağamızın da айтып отырғаны, яғни адам бірінші өздеріне кәсіп ретінде жасап, сол кәсіп есебінен өзінің бірінші табысын арттырады. Одан соң тиісінше табысы артқан адам үшін қымбатшылық деген мәселе болмай қалады. Дұрыс қой, келісесіздер ғой барлығымыз. Өткен ақшасы бар адамға ол азық-түліктің бағасы қалай көтерілсе де ол қатер етпейді. Бұл енді бір фактор. Енді мен ары қарай осыған байланысты өзімнің білімімді бөлісесіздер мен. Жалпы негізі қымбатшылық деген қайықтар пайда болады, бірінші осы мәселенің тамырына кішкене ой жүгіртетін болсақ, бұл негізінен жаңа айтып отырмын ғой, экономика деген мен күрделі деп санаймын, бірақ ол өте оңай тіл. Яғни бір сөзбен айтқанда экономика деген ол сауда. Яғни негізінен бізде бәріміз мұсылманбыз, Аллах тағала Құранда сауданы адал қылдым, өсімді арам қылдым дейді. Яғни бұл жерде сауданы жасай алу деген нәрсе, бұл сіз біреуге өзіңіздің затыңызды сатасыз, ал бір адам сізден алады. Дұрыс қой, немесе ол сізге сатады, сіз аласыз. Яғни екі адамның арасындағы келісім шарт сауда, бұл дәл осы экономика. Енді осы жерде шығатын келесі мәселе, енді біз жалпы барлығымыз мына осы жерде қазір аларыз Османтарыңызға үлкен халық болып отырмыз, мәселен. Біз жалпы халыққа қарайтын болсақ, мәселен, біз мемлекетте жалпы ішкі өнім деген болады. Жалпы ішкі өнім деген бұл экономикалық тілмен айтқанда бұл өте қиын сияқты түсінеді. Бірақ мен өзімнен қарапайым тілмен түсіндіретін болсам, жалпы ішкі өнім деген, мәселен, осы жерде отырған адамдардың барлығының өздерінің қолдарындағы, мәселен, осы бегім ұстатын болсақ, өндіріп жатқан өнімі, яғни өндіріп жатқан өнімін алатын болсақ, жалпы осы мәдениет үйінің ішкі өнімі болады. Дәл сол сияқты Қазақстанның жалпы ішкі өнімі Қазақстанның аумағында өндірілетін, ол Қазақстанның жалпы ішкі өнімі болады. Енді осы өнімді біз бір ғана өнім ретінде қарастырайық, яғни бүкіл мемлекеттің өнімі бір ғана өнім. Сондай өнімдерді біз сыртқа қаншауын сатып жатырмыз. Яғни өзіміз тұтынатынымыз бар, өзіміз тұтынатынымыздан бөлек қаншауын сатып жатырмыз. Міне осы мәселені біз ойланатын болсақ, осы жерде проблеманың шешімі пайда бола бастайды. Яғни мәселен, теңге құнсызданады. Неге теңге құнсызданады? Өйткені бізде өндіріс дамымаған. Өндіріс дамымағаннан кейін біз көп нәрсе өзіміз өндіре алмаймыз. Мәселен, менің жаныма бататын нәрсе, құрметті ақпелер, біз қарапайым үстіміздегі киімді өзіміз тікпейміз. Мәселен, ½% бізде ол қара 2,5%-тық несиені қарайық, сосын арыс мүлтір қаржыны ол жерде біз совет директоратына шығарайық, өз беруімізді. Егер де осы жұмысты жасаймыз деген шаруалар қызығушылық танытса, біз бірлесіп жұмыс жасаймыз. Оны әр ауданда ұсыныс берсін, ауылдағы аудан әкімдігі бізге ұсыныс беру керек. Осы ұсыныстың негізінде қанша шаруа қожалығы, қанша қаражат қажет, біз соны шешіп береміз. Жоқ, ол шығыңыз, мен айтып отырмын ғой, біз жұмыс жасайық, біз сіздерге алып беруге жұмыс жасаймыз. Жеңілдетілген несиені бюджетті ұлғайту бойынша. Себебі бұл тапсырманы орындауымыз қажет. Ал енді бұл кісі қазір сіздерді мүшелікке алады, қалай алады, ол жағын біз айтып тұрмыз. Біз қазір комитет құрылды ғой, комитет құрылды. Біз мемлекеттік деңгейде мына жатқан кезде барлық министрліктерге, ведомстволарға барына шығып жатырмыз. Жер мәселесі ретінде қазір игерілмеген жерлерді қайтару процесі жүрген. Соны вермифермерлерге үлестіру үшін біз хат жазып жатырмыз қазір облыс әкімдеріне. Облыс әкімдері қазір облыстың әкімінің орынбасарларымен дөңгелек стол ұйымдастырып, соған қатысып біз мәселе көтереміз сол жерде. Сөйтіп біздің 2267 мүшеміз бар қазір. 2267 мүше толыққанды аттестациядан өту, былайша айтқан кезде оқу бағдарламасынан өту және мынау Қазақстанға бейімделген шылаушының паспортын алу, былайша айтқан кезде вермифермер деген статусқа ие міне осындай кісілер бар, өндіруші кісілер. Олар толыққанды стандартқа сәйкес түрде өндіріс жасайын деп жатыр. Оны толыққанды біз кооперативпен қадағалау мәселелерін жасаймыз. Сол себепті ол кісілерге жер алуға ол кісілер лайықты деген мәселені көтермекшіміз. Сөйтіп біз облыс әкімдеріне осындай хат жазып, ол мәселе дөңгелек үстелмен сөйтіп үлкен мәселелер ретінде қарастырылып, игерілмеген жерлерді 5 миллион гектар жер Қазақстан бойынша игерілмеген жерлерді қайтарылған. Сол жерлерді
осында тиімді мәселелерге, атап айтқанда жерді құнарту мәселесіне істетілу керек. Осында біздің практикалық түрде де, онлайн түрде де оқу бағдарламасынан өткен верми фермерлеріміз бар деп біз осы нәрсені көтермек үшінбіз. Сөйтіп тері жұмсақта ең жаңа жер туралы мәселе, жер алуға жоқ мынадай. Жоқ, жер мәселесі ол сіз менен жақсы білесіз. Мына енді қазір өзіңіз бүгін жер беруге, жер Созақ ауданы әкімдігі тікелей Созақ ауданы әкімдігіне сіз ұсыныс бересіз, конкурстан шығарады. Оның барлық заң талаптары бар. Мен ауданның бір бөлімі отыр. Өзіңіз жауап беріңіз осы жер мәселесі бойынша. Мына енді жер мәселесі бойынша әркім өзі ауданында ол мәселені шешеді ғой. Сөйтіп жалпы біздің Ордабасы ауданына келетін болсақ, қазір шыққан кездерімізде Шымкент пен Шұбар көпірінің жанынан 400 гектар жер бөліп отырмыз биыл. Ол жерде мемлекет тарапынан инфраструктурасы жүргізілетін болады. Ол жерде су, жарық, жол салынатын болады. Біз мал бордақылау алаңына сол жерде 400 гектар жер бөліп отырмыз. Ол жерде 800-ге жуық адам жұмыспен қамтылатын болады. 40 мың бас, 80 мың бас мал бордақылау алаңы ашылатын болады. Біз сол жерлерге ниет білдірушілерге мал бордақылауға біз егер де келетін болсаңыздар, өзіміздің қорамды салып мына жерде алаң шашып ашамын дейтін болсаңыздар, біз жер беруге дайынбыз. Одан бөлек қосымша айтайын дегенім, сол 440 мың бастық 400 гектардың ішінен жанынан осы биогумус өндіруге біз жер тағы жер бөліп отырмыз. Себебі жаңағы малдан шығатын малақтың жаңағы тезегінен биогумус өндіруге болады. Біздер осы бағдарламамен егер де қызығушылық танытып, егер тереңмен танысатын болсаңыздар, танысамын дейтін болсаңыздар, біздің Ордабасы ауданында ауыл шаруашылығы жер қатынастары бөліміне хабарласуларыңызға болады. Бір осы 40 мың бастық алаңын біз осы декабрь айында, осы желтоқсан айында, қазан айында отырмыз. Қазір ол жерде мына жол төсеу, тас төсеу жұмыстары жүргізілуде. Отырар ауданының бар ма ауылдар кеңесінің әкімшіліктері? Отырар ауданы. Отырар ауданының ғой әкімшіліктен бар ма екен? Мамандар, бөлім басшылар. Отырар ауданы бойынша онда қазір сіз осында отыр. Мен жеке кәсіпкермін. Сіз қай ауданнан? Сайрам ауданынан. Сайрам ауданында бар. Оған жоқ, мен бар жерде бардым, бәрін сұрадым. Қандай көмек болады дегенде, ешқайсысы ішін демейді, бір бірін десін дейді. Сонда міне қазір сізге сұрақ қояйын. Қандай көмегіңіз бар маған береді? Мен өз басым қара басыменен үйдің маңайына 200 квадрат метрге осы биогумусты көбейттім қазір. Өзім жеке өзіміз істеп отырмыз. Бір тиынсыз, көмексіз. Қанша жерге бардым, көмектесіңдерші, не болмаса малға ақша бермейсіңдер. Бюджеттің ақшасын, бюджеттің адамдарға беремін, мысалы мен бюджетте істеймін, экспорттық жерім бар, кредит беремін маған. Сіз немен айналысасыз? Мен не, бюджетте жұмыс істеймін, үйде жай қасымда. Не, қай бақыт бойынша жұмыс істейсіз? Биогумус та бар, үйдегі теплицам да бар. Мен биа теплица, биа аласыз деймін деген. Бюджетте істесем де аламын ғой, береді ғой. Иә, мемлекет береді. Өткен жолы бермейді дегенде біз ауданға келдік. Бюджетте істесеңіз бермейді дегендер. Жоқ, бізде бұл жақта кредит несиенің төрт түрі алып отырмыз, одан да жоғары көтеріп отырмыз.